Бәрін сәлем, президент Тоқаев Маңғыстауға барып, Бейнеу мен Шалқар арасында тас жол салынады деп мәлімдеді. Ерлан Қарин, бұл тек Маңғыстау үшін ғана емес, елдің бірнеше өңірін өзара жалғайтын бүкіл Қазақстан үшін маңызды жоба дейді. Міне Мұхтар Тайжанда жол салынып бітсе, Маңғыстау, Атырау, Орал халқы оңтүстік Қазақстанға жақындай түседі деп отыр. Шекшенбай Темірғали да бұл елдің солтүстігі, орталығы мен оңтүстігін Каспий теңізімен жалғайтын маңызды жол болайын деп тұр деген екен. Зинеш Өтегенов, бұл жолдың салынуын 30 жыл бойы күттік қой. Енді басқа өңірлердің халқы теңізге демалуға шетелге емес, Каспийге баратын болды деп айтады. Еділ Жаңбыршин, бұл жолдың салынуы стратегиялық маңызды шешім. Енді Маңғыстау нағыз көлік хабына айналып, тауарлар мен адамдар ағымы күрт өседі деп айтыпты. Дегенмен Гүлжан Әліқұлова, бұл трасса орта жолдан ақылы боп кетпей, халықтың игілігі үшін үнемі тегін болатынына президент уәде беру керек депті. Ербол Дәулетов, батыс өңірі мұнай мен газдан түсетін табыстың игілігін енді ғана көре бастаған қуантады деп жазады. Сонымен менде әзірге осы, Азаттық парақтарына кіріп тұруды ұмытып кетпеңіздер, келесі кездескенше.